Қалайсыңдар, достар? Шүкір, брат, не ғой? Всегда осылай приколмен бастағанды жақсы көремін ше. Достар, ассалаумағалейкум, менің каналыма қош келдіңіздер. Біздің каналда всегда свежий новостьтар, всегда пайдалы ақпараттар, және де біздің инстаграм бар, Қасым Қазақ. Бұл жерде вообще андай креативный видеолар шығады. Wildberries туралы көп фишкалар айтылатын болады, тегін ғой барлығы, бастысы. Вот, МПС доступтары тегін беріледі, если что. Енді бүгінгі біздің тақырыбымыз не үшін қазір ФБС-тен ФБО-ға өту керек? Не үшін ФБС-та продажа жоқ деген тақырып қой, былайша айтқанда. Продажа неге түсіп кетті деген сұрақты көп мадалайды. Қараңыздар, мынандай нәрсе, Wildberries-та қазір сіздер ИП-ны тіркелсіздер, жұмыс жасай аласыздар, бір айдан кейін, бір ай бойы сіздерге заказ түседі, маржинальность 10 000 теңге, маржинальность 300-400% болады да, потом продажаңыз парс еткіз түсіп кетеді. Не үшін деп ойлайсыздар? Өйткені Wildberries ол бізде бот болып саналады. Мен қазір мына жерде тұрып айтқым келіп тұрған жоқ, бүйтіп умные слова деген секілді былай болмайтын нәрсені айтқым келіп тұрған жоқ. Как есть айтып жатырмын. Wildberries ол бізде бот. Сіз жаңадан ИП тіркеген кезде ол сізді көтереді. То есть көбісі айтады, якобы эксперттер айтады, то что новый карточка салған кезде үстінде new деген вывеска тұрады. Сол new деген вывеска сіздің товарыңызды топқа шығарады дейді. На самом деле это не так. Ол просто сіздің товарыңызды қандай нәрсе топқа шығарады? Сіздің товарыңызды емес ИП-іңізді, то есть сіздің ИП-іңіз ол сіздің магазиніңіз болады, үлкен бір магазиніңіз болады. То есть сол магазинді Wildberries басында бір ай бойы топқа шығарады. Потом уже сіз сол кезде карточкамен, топта, выручкамен қалсаңыз, қалдыңыз, қалмасаңыз түсесіз қасына қарай. Өйткені сіз ФБС-мен торговать етесіз. ФБС деген ол бізде слишком ұзақ доставка. Түсінікті ғой, а? То есть осы мәселе бойынша сіздер товарларыңыз сразу Wildberries уже продвигать етпеген екен түсіп кетеді. Ол қалай сіздің товарыңызды бір ай бойы топта шығарып тұрады? То есть Wildberries-та специальный бір раздел бар, скидки 70% деген қадіреспесем. Сол разделға сіздің ИП-іңізді шығарып тастайды бүкіл товарлармен. И дәл солай біздің товарымыз не болады? Топта тұрады басында, потом уже хоть как не крути, хоть қандай карточка салсаң да ол товарыңыз сіздің топқа шықпайды. Өйткені сіздің товарыңыз ФБС жатыр. Байқайсыздар ғой, ФБС-ін саласыздар, допустим, маркерді 1000 теңге тұрады, 10 000 теңге саласыздар өтіп кетеді. Любой, то есть любой неге продажа береді, Wildberries береді, чтобы заманивать продавцов, чтобы они остались здесь поторговали деген секілді. Болды, осы ғана айтатын. Бізге не істеу керек продажа түсіп кеткен жағдайда? Біздің шешіміміз ол бізде ФБС десең, оны айтам, ФБО. ФБО-ға өту керек. То есть ФБО-ға қазір, мысалы бізде ауыр тиіп кете ма деп жатыр, просто анау дүнгандардың барлығы уже олар уже заранее барлығын ойластырып тастай ма или слишком шустро істей ма, олар уже ФБО-ға өздері өтіп алған. То есть сіздер ФБС-та нормально баға қойып сатып жүрген кезде олар ФБО-ға өтіп сіздің товарыңыздың деңгейін, товарыңызды түсіріп тастайды. Өйткені олар немен низкая ценамен өзінің оптовый бағасын сол жерге қойып рынокты құлатып тастайды. Вот, сол ғана. Так что сіздерге қазір өзіңіздің товарыңызды ФБО-ға қойып, топқа шығарып алып, сонымен отыру керек. Потом Wildberries-та қазір айналысып жүрген, Қазақстанда айналысып жүрген продавецтардың 60-70% просто былай сырылып шығып қалады. Сол 60-70%-ның ішінде болмау үшін сіз қазір ФБО-ға өту керексіздер. Оған өту үшін сіздер нормальный ақша салу керексіздер. То есть, вот нормальный ақша дегенде көп емес, ну нормально. Оборотыңыз қара. Wildberries-та 1 000 000 теңге тапқыңыз келсе, сіз осы ФБО-ның преимуществоларын айтып берейін сіздерге. ФБО-ға өттім. Ойбай, Айдархан, ФБО-ға өттім, бәрі жақсы деп айтқан адамды әлі көрген жоқпын. ФБО-ға шыққаннан кейін сіздер реальный рынокқа шығасыздар. Реальный рынок дегеніміз ол реальный конкурирующий рынок. То есть ФБС-қа сіздер кез келген ойыңызға келген товар салдыңыз, ол товар пытыр өтті, ондай болмайды. То есть ол жерде как есть өзінің продвижениесі бар, продвижениеден алдын істелетін нәрселер бар, продвижение жасалатын нәрселер бар. Ол істемеген екен басқа маркетинговый ход бар. Барлық методтарды бүйтіп қолданып келіп, барып топқа шығасыздар. То есть ол кезде реальный адамдармен конкурировать етіп, товарыңызды топқа шығарсаңыз болады. Түсінікті ма? То есть біздің бірінші критериямыз алдыңғы видеода айтқандай, товардың несі, географиясы, екіншісі бізде, выручкасы, үшіншісі бізде SEO оптимизация, то есть SEO оптимизация карточки, контент. Бізбен болғандарыңызға рахмет.
пайдалы ақпарат болса, лайк, комментарий обязательно жазып кетіңіздер. Менің инстаграмға кіріп, YouTube деп жазсаңыздар, сіздерге пассажиктардың списогін береді. Тегін. Вот. Все, давай.